Бұл жануарды Еуразияны мекен еткен елдер ежелден аса құрметтеген. Ол осыдан 6000 жыл бұрын қазіргі Қазақстан аумағында алғаш рет қолға үйретілген. Көшпенділер үшін жылқы жануары азық та, көлік те болған. Жылқының еті мен сүті, тіпті терісі жайлы бүгін ғалымдар көп дерек жинаған. Осының ішіндегі ең пайдалысы сүт болар. Олы көшпенді өркениетінің ұрпағы оны құтты сусын деп білген. Бие сүті саумал деп аталады. Оның пайдасын ата-бабаларымыз ежелден бері жақсы біледі. Бұл хош есті, тойымды, сіңімі керемет сусын. Көшпенділер жылқыны адал да бекзат жануар санаған. Расымен де ол тек таза су ішеді екен. Қазақ жылқылары көбіне өздері жайылып, маусымға байланысты жайлауын ауыстырып отырады. Мысалы, жазда үйір тау бөктерінде жайылса, қыста қарасынан жемін тауып жейді. Осылайша түрлі шөп жеп, оның құрамындағы ең пайдалы микроэлементтер мен минералдарды бойына сіңіреді. Сол себепті саумал жайғана пайдалы емес, емдік қасиеті бар сусын болып саналады. Сүт тағамдарын екі топқа бөлеміз. Бірінші, жаңағы альбуминдік сүт тағамды сүт дейміз. Екінші, казеиндік сүт дейміз. Казеиндік сүт дейміз. Альбуминдік сүт дегеніміз сүттегі де болатын белоктар, оның 50%-ден артығы альбуминдер. Ал басқа сүттерде альбуминдердің көлемдері 35, 40, 25 солай болады. Ал тек қана осы саумалда ғана альбуминді құрам, ол көбірек. Сол себепті альбуминдік дейміз. Жылқы сүтінің сиырдікінен айырмашылығы дәл осы альбуминде. Қазақ тағамтану академиясының президенті Төрегелді Шарманов отандық ғалымдардың пікірін қолдайды. Бие сүтінің құрамы расымен де бірегей. Кобыле молоко содержит белок. Бие сүтінің құрамында лактоза мен ерекше альбуминді ақуыз бар. Бұл элемент тек бие сүтінде кездеседі. Сиыр сүтінде керісінше адам ағзасына кері әсер ететін ақуыздар бар. Бие сүтінің құрамындағы лактоза мөлшері сиыр сүтімен салыстырғанда 1,5 есе аз. Ғалымдардың айтуынша, саумал құрамы бойынша ана сүтіне ұқсас екен. Оның құрамындағы ақуыздар жеңіл сіңімді. Енді сәби дегеннің жаңа дүниеге келген, оның әлгі асқорту, қорыту жүйелері әлі дұрыс жұмыс істемейді. Сол себепті оларға өте тез қорытылатын, тез сіңетін сондай тағамдар керек болады ғой. Осы жөніне бұл әйелдің сүті ерекше. Химиялық жағдайлар өте ерекше. Ана сүтімен бала қажетті дәрумендер мен микроэлементтердің барлығын алатыны белгілі. Бұл адамның өміріндегі алғашқы қорек, сондықтан дәл осы ана сүті баланың иммундық қорғанысын қалыптастырады. Ал енді құрамы ұқсас саумалдың ағзаға тигізер әсерін елестетіп көріңіз. Құрамындағы иммуноглобулиндердің арқасында бие сүті емдік қасиеті бойынша әйел сүтіне ұқсас. Бие сүтіндегі антиденелер бактериялар мен вирустарды жоюға көмектеседі. Осылайша ішек иммунитеті нығайтылып, ол өз кезегінде жалпы иммунитет пен асқортуды жақсартуға әсерін тигізеді. Сонымен қатар осы екі сүттің құрамында адам өміріне зор маңызы бар лактоферин атты ақуыз бар. Ол темірдің сіңіруін жақсартып, ағзаның иммундық қорғанысын нығайтады. Мысалы, неден бастайық? Асқазаннан бастайық. Өң ішін бастайық. Өң ішін аурулары болады. Эзофагит дегендер. Эзофагит, әртүрлі эзофагиттер болады.
Soğun koldanuğa bolat. Jılı küyünde. Kişkentay neminen, jütmenen sütüp azap içip günü 3-4 gün aşkarınğa içip bol payda bolat. Бие сүтінің құрамында адам ағзасына қажетті 40-қа жуық биологиялық компоненттер бар. Оның ішінде ең маңызды А, С, В1, В2, В6, В12 дәрумендері, амин қышқылдары, ферменттер мен микроэлементтер. Бастысы, саумалдың бұл бай құрамы сауыннан соң 3-5 сағаттан кейін жойылады. Сол себепті бие сүтін ұзақ сақтаудың қажеті жоқ. Саумалдың емдік қасиетін еселеп көбейту үшін мамандар оны сауылған сәтте ішуге кеңес береді. Құрманәлі Жұмағұлов, Алматы тұрғыны, саумалдың шипасына көзім жетті дейді. Ауыр дерттен осы сусынның көмегімен арылған жігіт бүгінде адамдар қонып, саумал терапиясын алатын шаруашылық ашып отыр. Біраз жыл ауырдым. Менде бұл жерде диагнозды қоя алмады. Бірақ температурам 40 градусқа дейін көтерілетін, қол аяғым бәрі дірілдеп, қалтырлап, сондай боп, әлсіз боп қалған болатын дедім. Емделе алмадым, диагноз қоя алмады бұл жерде дәрігерлер. Сосын шетелде емделдім, сол жаққа барып, Қытайға барып келдім, Тибетке де барып келдім. Ол жақтың емі де жақсы, бірақ ем қонбады. Сонда бір кісілер айтты, осы сен биенің сүтін ішіп көрші, мүмкін сол саған көмектеседі. Сол қалай іше бастадым, содан үзбей әлі келе жатырмын. Басында тоқтамай 5 жыл іштім. Соны 2 жылын вообще бір күн үзбей іштім. Сөйтіп емделіп жазылып шықтым. Құрманәлі бірнеше бие сатып алып, қожалық пен қонақ үйін салып, саумал арқылы денсаулығын нығайтқысы келгендерді қабылдай бастады. Биелері әр 2 сағат сайын сауылады. Сондықтан келушілер де ыстық сүтті күніне 5-6 рет іше алады. Алайда шаруашылық қызметкерлері сусынды қалай болса солай бермейді. Ғалымдармен кеңесе отырып, олар саумалды арнайы кесте бойынша қабылдағанды жөн көрді. Енді басында олармен кеңес ала бастадық, қалай ішу керек біріншіден. Мен енді өзім ішкен кезде шынымен басында дұрыс ішкен жоқпыз. Оны 1 литрін бірақ ішіп алатынбыз. Ертеңгісін ішетінбіз, кешке ішетінбіз, сөйтсек оны 5 мезгіл бөліп ішу керек екен. Орта бойынша, есеп бойынша бір стақаннан 5 мезгіл ішу керек екен. Сол осындай нелермен кеңес алып отырмыз. Енді күнделікті жұмыс істеп отқан соң өзімізде қазір тәжірибе алдық. Кімнің қандай ауыры бар, сырқаты бар, ақауы бар, соған қарай саумалды қанша ішу керек, қалай ішу керек, соны айтып отырамыз. Емдік қасиеті бар бие сүті ағзадағы зат айналымы бұзылған жағдайда қолданылады. Сонымен қатар тұмаудың алдын алып, онкологиялық ауруларды жеңуге септігін тигізеді. Қан айналымын жақсартып, иммунитетті нығайта отырып, ішкі мүшелердің регенерациясын жылдамдатады. Бірінші очередте қазір жаман ауру, онка. Солар келетін шығар, 40% бізде қонағымыз солар болатын шығар. Сосын аллергия. Вот екі ауру. Әрине, сосын мына пандемия кезінде иммунитетті көтеру үшін саумалға, ақымызға келіп жағы ішіп иммунитетін көтеру үшін сөйтіп келіп отырады. Кейбіреуі болады, бірінші жағы ортамнан ижогасы мысалы кетіп қалады, өздері таң қалады. Бірінші ортамнан бізде болды, қазір жатыр. Сразу есі жиналды. Онка больной, жаңағы химия алып келген соң, бізге кірген соң құлап қалды, есі таң болмай қалды. Сол екі стақан ішіп еді, сразу көзі жандайдай ашылды. Сол химияның арасында келіп бізге ішіп тұрады. Иммунитетін көтеру үшін, неге десеңіз, химия алу үшін де жаңа күш керек. Химия алу үшін де показательдеріңіз сіздің дұрыс болу керек. Олсыз олар химия бермейді. Сол тезірек көтеру үшін осы жерге келіп арасында алып ішіп тұрады. Ана сүтімен қатар саумал керемет иммуномодулятор болып саналады. Дәл осы қасиетінің арқасында ол емдік сусын болып саналады. Бие сүтінің көмегімен көптеген ауыр дерттен арылған адамдар баршылық. Дегенмен ғалымдар саумал ауруды емдемейді деп ескертеді.
Ол тек адамның иммундық қорғанысын еселеп күшейткеннің арқасында ағзамыз бір қатар дертке төтеп бере алады. Бұған Индира Заурбекованың да көзі жетті. Асалмау это для меня в моём случае было очень правильным решением. Саумал мен үшін ең дұрыс шешім болды деп ойлаймын. После 12 химиотерапии. После двух. Мен мұнда химиялық терапияның 12 процедурасынан кейін, сәулемен емделуден кейін әлсіз жүре алмай келдім. Саумалды үзбей ішіп жүргеніме 1 жыл болып қалды. Индираның айтуынша, саумалды бір ай бойы үзбей ішкен соң қан көрсеткіштері әлде қайда жақсарған екен. Бүгін Бекештің қан анализі сау адамның көрсеткіштерімен тең. Дегенмен Индира дәрігерлердің берген дәрілерін қабылдауды тоқтатқан жоқ. Я не считаю, что это панацея от всех болезней, саумал. Но он все-таки прочищает кровь. Мен саумалды барлық аурудың емі деп санамаймын, бірақ ол қанды тазартатынына көзім жетті. Действительно улучшает все показатели. Оны мен тапсырған талай анализдердің нәтижесінен байқадым. Сондықтан менікінде ауруға шалдыққан адамдардың денсаулығына кері әсерін тигізбейді деп ойлаймын. Это не будет вредным. С этой болезнью мы боремся 5 лет. Дертпен күресіп жүргеніме 5 жыл болды. Онкологтар берген дәрілерді де үзбей қабылдап жүрмін. Бүгінде бие сүтінің адам ағзасына тигізер пайдасын түрлі ел ғалымдары дәлелдеп отыр. Саумалды зерттеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Оның емдік қасиеттерін ұзағырақ сақтап қалудың амалын мамандар іздеп жатыр. Сондай технологияның бірі Қазақстанда шығарылатын құрғатылып ұнтақталған саумал. Ол пайдалы элементтерін жоғалтпастан өндіріледі. Осының арқасында шипалы сусынды шетелге тасымалдауға болады. Менде 1%, 2% бір сондай өзгеріс болуы мүмкін, но существенно ол өзінің порошок айнырдығында өзінің қасиетін жоғалтпайды. Ол как полноценный сол саумал, бізге врачтар как полноценный дәрі ретінде біз оларды қолданамыз. Отандық ғалымдар саумалдан балмұздақ пен шоколад жасауға мүмкіндік беретін технология шығарды. Бұл өнімдер денсаулыққа пайдалы, себебі олар трансмайлар мен қантсыз дайындалады. Бірнеше жыл бойы өткізілген зерттеулердің нәтижесінде Ұлттық тағамтану академиясының мамандары бұл тәттілер балалар үшін мүлдем зиянсыз екенін анықтады. Шоколадты дүниеде ортақ адам баласының сүйсініп жейтін тамағы шоколад. Өзі бірақ тамақ. Йогурт кейін солады. Ал олар міндетті түрде қант қосылады мысалы. Неге? Шоколад сиырдың сүтінен жасады. Сиыр сүті лактозасы 1,5 есе, мысалы, биенің сүтінен аз лактоза. Сондықтан да мен оны алдым да, тұңғыш рет оған өзім патентім бар алған. Сиырдың сүтін лақтырып тастап, биенің сүтіне. Ол шоколад биенің сүтінен лактозасынан алынғаннан кейін, ол шоколад қант болмағаннан кейін, оны шоколадта зиянды әрекет болмағаннан кейін, оны қазақтың шоколады деп есептедім. Тұңғыш рет қазақтың өзінің шоколады. Бие сүтінің болашағы зор дейді Құрманәлі Жұмағұлов. Шаруашылық иесі табиғаттың мұндай сыйын насихаттап, ғылыми түрде әлі де дамыту қажеттілігіне сенімді. Алланың берген сыйы, неге десеңіз, біздің өнерімізде масштаб енді үлкен кең байтақ жеріміз, еліміз бар. Малға осы жылқы малына арналған көп жерлер жаңа. Бұны қолға алып жасаса, біз өзі 4 мемлекет екен қымызды жасайтын, ішетін. Ол қырғыз елі, қазақ елі, Башкирияда жасалынады, сосын Монголияда жасалынады. Енді бұны қазір Францияда сатып отыр, Германияда сатып отыр, ол дамыған жаңа елдерде. Олар дәрі ретінде аптекада сатады оны. Саумал. Адам баласына табиғат осыдан 6000 жыл бұрын тартқан ұлы сый. Халқымыз ежелгі заманнан бері жылқымен тығыз байланыста өмір сүріп келеді. Саумалдай пайдалы өнімді ала тұра денсаулық, тепе-теңдік пен саламатты ұрпақ өсіруге талпыну біздің міндетіміз. Себебі ол біздің жарық болашағымыз. Адам ағзасы туралы қызықты деректер мен пайдалы кеңестерді өткізіп алмай, салауатты өмір салты философиясына жақындай түсу үшін біздің YouTube арнамызға қосылып, пікірлеріңізді қалдырыңыз. Деніңіз сау болсын!